тағы бір мәсімовтің де ісі сотқа жіберілді антикор жемқорлық бабы бойынша айыпталған павлодар облыстық полиция департаментінің бұрынғы бастығы нұрлан мәсімов пен оның сыбайластарын тергеуді аяқтады генерал майор нұрлан мәсімов пен оның орынбасары дамир серазидимовқа қатысты ауыр және аса ауыр сыбайлас жемқорлық қылмыс жасады деген күдікпен қылмыстық іс қозғалған еді оларға мемлекеттік сатып алуды өткізу кезінде келісімшартқа қол қою үшін 90 миллион үш жүз мың теңге сомасында пара алды деген айып тағылған сондай ақ қару жарақ сатып алуға бөлінген төрт миллион теңгені де талан таражға салды деген күдік бар антикордың жарты жылға созылған тергеуі аяқталып іс сотқа енді жетіп отыр айта кетейік нұрлан мәсімов 13 үшінші шілдеде -шы шығыс қазақстан облысынан ресейге жалған құжаттармен өтпек болған жерінен ұсталған болатын нұрлан мәсімов ұлттық қауіпсіздік комитетінің экс төрағасы кәрім мәсімовтің немеренісі. інісі үлкен мәсімовтің өзіне қатысты да іс аса құпия белгісімен сотта қаралып жатыр оған тағылған айып әлдеқайда ауыр